Еліміздің халықаралық резерві 90 миллиард долларға жетті. Бұл екінші экономиканы құрып, елдегі инфрақұрылым мәселесін шешуге, әрі халықтың әл-ауқатын артыруға негіз болады. Бүгін шетелдік инвесторлар кеңесінің 31-ші отырысында елбасы осылай деді. Президент қазір еліміздің алдында тұрған басты мәселе баламалы экономиканы құру екендігін сөз етті. Және оған қол жеткізетін міндеттерді атады. Соның бірі ауыл шаруашылығы кешенінің мүмкіндігін кеңейту. Қазір еліміздің алдында алдағы 5 жылда еңбек өнімділігін арттырып, экспорт көлемін 2,5 есеге ұлғайту міндеті тұр. Біз оған өнімді қайта өңдеу саласын дамытқанда ғана қол жеткізе аламыз. Бұған қоса ғылым мен технологияны дамыту маңызды. Ал келесі міндет құрылыс қарқынын күшейту. Необходимо поддержать высокие темпы роста строительной отрасли. В прошлом году Казахстан добился рекордного уровня ввода жилья – более 11 миллионов квадратных метров. Для нас это огромная цифра. Третье – модернизация инфраструктуры. Мы формируем евразийский мультимодальный транспортно-транзитный хаб. За последние 10 лет, выполняя нашу инфраструктурную программу, мы построили около 3000 километров железных дорог, 6500 километров автодорог, которых не было. Все это увеличило грузооборот внутри страны в 2,5 раза, транзитные грузопотоки в 1,5 раза, и контейнеры перевозки в последние годы каждый год удваиваются. Поэтому к 2020 году мы полагаем, что ежегодный доход только от транзита должен достичь 5 миллиардов долларов. Бұл шаралардың нәтижесінде 2020 жылға дейін еліміз арқылы қатынайтын транзиттік жолаушылардың саны 1,6 миллион адамға жетуі тиіс. Сондай Астана халықаралық қаржы орталығын орталық Азияның хабына айналдыру міндеті тұрып, 5 шілдеде орталықтың таныстырылымы өтеді. Ал онда құрылып жатқан жасыл технологиялар кешені баламалы қуат көздерін дамытуға ықпал етпек. Президент бұдан бөлек цифрландыру мәселесіне де көңіл бөлді. Бұл ретте шетелдік әріптестеріміздің тәжірибесі маңызды екенін атап өтіп, оларды бағдарламаға атсалысуға шақырды. Сондай адам капиталын дамытуға жет. Елбасы бұған мән бере келе шетелдік инвесторлар кеңесінің келесі отырысында осы мәселені талқылауды ұсынды. Келесі басқосу 2019 жылы дәл осы күні Астанада өтеді. Уважаемые участники заседания, сегодня я выделил несколько ключевых направлений модернизации. Хочу еще раз отметить важность нашей эффективной совместной работе. То, что вы всегда посещаете наш совет при большой загруженности каждого из вас. Крупнейшие компании мира присутствуют в Казахстан каждый год. Мы гордимся вашим уважением к нам и очень благодарны вас за такую поддержку. Казахстанцы никогда не забудут вашу работу. Правительству надо рассмотреть, учесть все рекомендации рабочих групп совета, озвученные сегодня предложения.